Сәлеметсіңдер ме 7-ші сынып оқушылары? Бүгін біз 3-те 2-ші жаттығуды орындаймыз. Оған дейін сіздер тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Ал бастаймыз. Бірінші есепті шығарамыз. Массасы 3 килограмм, көлемі 200 сантиметр куб металдың тығыздығын тап дейді. Роны. Бірінші халықаралық бірліктер жүйесіне айналдырып аламыз. 200 сантиметр кубты метр кубқа айналдырамыз. Бізде 1 сантиметр кубта 10-6 дәрежесі метр куб бар. Енді 200-ді 10-6 дәрежесіне көбейтеміз деген сөз. Сонда бізде қалады 2 көбейту 10-4 дәрежесі метр куб. Енді тығыздықтың формуласы М бөлінген В-ға тең. Енді осы жерге мәндерін орнына қоямыз. Ро бізде тең болады 3 килограммды бөлеміз 2 көбейту 10-4 дәрежесі метр кубқа. Сонда бізде 1,5 көбейту 10-4 дәрежесі килограмм метр куб шығады екен. Жауабы осы. Енді екінші есепті шығарайық. Пішіні күрделі ыдыстың көлемін табу үшін оны өлшейді. Онан соң оны суға толтырып қайта өлшейді. Сонда бос ыдыстың массасы 10 килограмм, су бар ыдыстың массасы 20 килограмм болады. Судың тығыздығы 3 дәрежесі килограмм бөлінген метр куб, ыдыстың көлемін анықтаңдар дейді. Енді біз бірінші судың массасын табамыз. Оны біз табу үшін М2-ден М1-ді азайтамыз. Яғни бұл бізде 20 килограммнан 10 килограммды азайтамыз деген сөз. Ол бізде 10 килограмм қалады екен. Бұл бізде судың массасы. Енді В судың көлемі бізде тең болады В ыдыстың көлеміне. Тең деп аламыз. Сөйтіп В ыдыстың көлемін табамыз. Ол бізде М бөлінген Роға тең. Ро су, ыдыс масса судыкі. Тең болады. Сонда 10 килограммды біз бөлеміз 10-3 дәрежесі килограмм метр кубқа. Сонда тең болады екен 10-2 дәрежесі метр куб. Бұл бізде 10 дециметр кубты береді. Жауабы осы. Ал енді үшінші есепті шығарайық. Қандай да бір тетік көлемінің 3/1 бөлігі қорғасыннан, қалған 3/2 бөлігі қалайыдан жасалған. Осы тетік жасалған материалдың орташа тығыздығын табуымыз керек. Бірінші мен қорғасынды қалайының тығыздықтарын жазып алдым. Мына жерде тұр. Енді бізде Ро орташа, ол бізде масса бөлінген В-ға тең болады екен. Енді осы жердегі біздегі массамыз, масса ол масса қорғасынның қосындысы, масса қалайындікі. Осы екеуінің қосындысына тең болады екен. Енді осы екеуінің формулаларын жазамыз. Массаның формуласы ол бізде Ро қорғасын көбейту В қорғасын. Қосамыз Ро қалайы көбейту В қалайы. Енді осының орындарына қойып шығамыз. Ро қорғасыныкі мына жерде тұр. Ол тұрақты шама 11400-ді көбейтеміз. Қорғасынның тығыздығы, көлемі міне 1 бөлінген 3 В-ға тең болады. Қосамыз қалайыныкі 7300 көбейту 2 бөлінген 3 В-ға тең болады. Сол бізде 26000 бөлінген 3 В-ға тең екен. Енді осыны тағы да ықшамдайтын болсақ, ол бізде қалады 8666 жуықтап алған кезінде В-ға қалады екен. Енді осыны массаны мынаған әкеп қоямыз. Ро сонда орташа тең болады 8666 В бөлінген В. В екеуі қысқарады. Осыны жуықтап алғанда 8,7 көбейту 10-3 дәрежесі килограмм бөлінген метр куб деп алсақ болады екен. Ал енді төртінші есепті шығарамыз. Бізге ұзындығы 8 сантиметр, ені 4 сантиметр, қалыңдығы 2 сантиметр алтыннан жасалынған кесе берілген. Соның массасын табуымыз керек. Алтын судан 19,3 есе тығызырақ дейді. Яғни бізде судың тығыздығы, Ро судың тығыздығы 10-3 дәрежесі килограмм метр кубқа тең. Енді мына жерде бізде халықаралық бірліктер жүйесіне айналдырамыз. Бұл сантиметр метрге айналдыратын болсақ, 8 көбейту 10-2 дәрежесі метр, 4 көбейту 10-2 дәрежесі метр, мына жерде 2 көбейту 10-2 дәрежесі метрге тең екен. Ал мына жерде алтынның тығыздығы ол бізде 19,3 көбейту 10-3 дәрежесі килограмм метр кубты береді. Енді шешуі, біз бірінші массаның формуласын жазайық. Ол бізде Ро көбейтілген В-ға тең болады. Осы жерден В-ны тауып алуымыз керек. В бізде АБ H-ға тең. Осыларды көбейтіп шығамыз. Нелерін, қабырғаларын, ені, ұзындығы, қалыңдығын көбейтеміз. Сонда 8 көбейту 10-2 дәрежесі метр, көбейту 4 көбейту 10-2 дәрежесі метр, көбейту 2 көбейту 10-2 дәрежесі метр тең. Осы 64 көбейту 10-6 дәрежесі метр кубты береді. Енді массасын табамыз. Ромыз бізде 19,3 көбейту
көбейту 10-ның 3 дәрежесі килограмм метр куб көбейтеміз. 64 көбейту 10-ның минус 6 дәрежесі метр куб. Метр кубтар қысқарады. Осыны ықшамдайтын болсақ, бізде 1,2 килограмм шығады екен. Жауабы осы. Есепті шығарамыз. Бөлменің көлемі, то есть бөлменің өлшемі ұзындығы 4 метр, ені 2,5 метр, биіктігі 2 метр. Егер осы бөлмедегі ауаның тығыздығы 1,3 килограмм метр куб болса, бөлмені толтырып тұрған ауаның массасын табуымыз керек. Массаның формуласы бізде ро көбейтілген в-ға тең екен. Осы жерде в-ны табу үшін А, Б, H формуласы, яғни көлемнің формуласына қоямыз. Сонда 4 көбейтеміз 2,5 көбейту 2 метр куб. Енді массаны табу үшін орындарына қоямыз, яғни 1,3 килограмм метр кубты көбейтеміз 20 метр кубқа. Сонда 26 килограмм. Жауабы осы. Так, соңғы 6-шы есепті шығарамыз. Табанның ауданы 0,4 көбейту 0,2 метр. Тік бұрышты параллелепипед түріндегі аквариум 0,15 метр биіктігіне дейін сумен толтырылған. Аквариумдегі судың көлемін анықтаңдар дейді. Судың тығыздығы 1000. Массасын табуымыз керек екен. Енді көлемді табамыз. Көлемнің формуласы S көбейту H-қа тең. S бізде 0,4 көбейту 0,2 көбейтеміз H 0,15. 0,012 метр кубқа. Енді массаны табу үшін біз роны в-ға көбейтеміз. Яғни 0,012 метр кубты 1000-ға көбейтетікеміз. Метр кубқа. 1000 килограмм метр кубқа тең болады 12 килограмм. Жауабы осы.